Ассалаумағалейкум достар. Бүгінгі сабақ мультиметрмен жұмыс жасау жайлы. Мультиметр дегеніміз мынау құрылғылар. Онда шуптары болады. Менде мына екі түрі бар. Негізі ең арзандары 2000 теңгеден басталады ғой мультиметр. Менде тұрғаны мынау где-то бір 10 000 теңге тұрады. Мынау сол 2-3 мың теңгелік арзан мультиметр. Негізі мынау жарай береді жұмысқа, бірақ кейін пайдалы кеңестер рубрикасында айтып кетем, қандайын сатып алу керек, желательно автоэлектрикаға. Бұлай үй тұрмысында шаруаға пайдалануға мынау жарай береді, қандай арзандарды. Бұларда өлшейді нормально. Так. Мультиметр негізі вольтметр ретінде пайдалануға болады. Сосын амперметр ретінде пайдалануға болады. И омметр ретінде жаңағы сопротивление өлшеуге болады. Сосын бүгінгі сабақта енді мен қазір вольтметр ретінде пайдалануын айтып кетейін. Сөйтіп 2-3 бөліп түсірейін видеоны, ұзақ қылмай. Кейінгі сабақтарда амперметр ретінде қалай пайдаланамыз, омметр ретінде кедергіні қалай өлшеу керек екенін түсіндіре кетемін. Бүгін енді өткен сабақта өттік қой, электр кернеу дегенді. Вольтметр ретінде пайдаланғанда сол электр кернеуді, яғни электрический напряжение, соны өлшейміз. Енді сіздерге түсіндіре кетейін, электрический напряжение екіге бөлінеді. Яғни тұрақты кернеу, постоянное напряжение, и айнымалы кернеу, переменное напряжение. Тұрақты кернеуге постоянное напряжение, батарейка, аккумулятор жаңағы 12 вольттық. Батарейкалар, обычный батарейкалар бар ғой, 1,5-3 вольттық. Осылардың бәрі тұрақты кернеуге жатады. Ал біздің розеткадағы 220 вольт, ол айнымалы кернеуге жатады. Бұл екеуі екі түрлі нәрсе. Осы жайлы тоже интернеттен оқып алыңыздар. Екеуі екі түрлі. Так, енді белгіленулерін көрсете кетейін. Бұлардың белгіленуі міне DCV деген вольтметр именно тұрақты кернеуді өлшейді. Мультиметрлерде белгілері болады. Бұлай жазылуы мүмкін, болмаса бұлай жазылуы мүмкін. V деген сызықша и мынандай пунктир. Мультиметр тағы айнымалы кернеуді өлшей береді. То есть розеткадегі 220 вольтты да. Ол AC, ACV осылай белгілену мүмкін, болмаса мынандай белгі. Мультиметрдің өзінде мынау тұрақты кернеуді өлшейді. Мына жерге дейін. Бұл то есть аккумулятор, батарейкаларды осымен өлшейсіздер. Мына жерде тұрған мынау. Бұл жаңағы айнымалы кернеу, переменное напряжение, 220-ны өлшейсіздер мынаумен. Сосын мынау сандар тұр ғой, 600 милливольт, сосын 6 вольт, 60 вольт, 600 вольт, 1000 вольтқа дейін өлшеуге болады арасында. Мысалы, всегда өлшер кезде білу керек өлшеп жатқан нәрсеңді. Мысалы, 1,5 вольттық батарейканы өлшеу үшін мынаны 6 вольтқа қоямыз былай. Бұлай үлкенде де қоюға болады, бірақ үтірден кейін көп сан жазып береді бізге. Сол үшін соған жақынын қою керек та. Мысалы 12 вольтты өлшеу үшін аккумулятордың тоғын 60-қа қойып өлшейміз. Мына жерде мына жерде 220-ны, егер білмесеңіздер 220-ға тықпай қойыңыздар. 220-ны өлшеу үшін 600-ге қою керек қой. Сөйтіп розеткаге 2 шупты тығып. Бірақ мен кеңесім 220-мен істемеген болсаңыздар, онда тиіспей қойыңыздар. Қауіпті. Қазір қалай өлшеу екенін көрсетемін. Қазір мен сіздерге аккумулятордың зарядын тексеруді көрсетемін. Ол үшін жаңа айтқанымыздай, мынау белгі тұрақты напряжение, тұрақты кернеуді өлшеуге арналған ғой. Соны 60-қа қоямыз.
И мына қызыл шөп плюс, қара шөпті минусқа қоямыз. Сол кезде міне DC дегеніміз жаңа айтып кеткендей тұрақты кернеу 12-де 42 көрсетіп тұр. То есть 12-де 42 вольт болып тұр мынау. Бұлай екеуін ауыстыра берсеңіздер де болады, одан онда тұрған ештеңе жоқ. Бірақ минуспен көрсетіп қалады да. Сол үшін қызылды плюсқа тигізу керек. Міне. Обрыв. Жаңа мен мультиметрдің вольтметр ретінде пайдалануын көрсетіп кеттім ғой сіздерге. Мен қысқаша айтып кетейін деп едім, қай уақыттарда пайдаланам. Так, жаңағы аккумулятордың зарядын өлшеген кезде, осы машинаны оталдырғаннан кейін генератордың қанша заряд беріп тұрған, сол кезде пайдаланам. Сосын датчиктерді, сосын сымдардың сопротивленияларын өлшеген кезде пайдаланам. Сосын бұда прозвонка деген режим бар. Оны кейін сабақтарда көрсетем. Сол кезде пайдаланам. Сосын болат машиналар түнімен бір күн тұрып қалса, аккумулятор отырып қала беретін. Бір жерден тоқ қашып, сол кезде тоқ қашуды іздеген кезде амперметр ретінде пайдаланам. Сол, егер түсінбеген жерлер болса, сұрақтарыңыз болса, комментарияға жазыңыздар. Жауап беруге тырысам. Қолдау көрсетіп, каналға тіркеліп, достарыңызға жіберіп қойыңыздар, осы каналды бірге дамытайық.